Сол күні мен ұзақ отырдым. Бәрі артта қалды. Бірақ оның хаты мені тастап кеткен жоқ. Мен ішімнен кештім. Бірақ ұмытқан жоқпын. Қазір мен баламмен серуендеп жүргенде күннің шуағына қарап Аружан еске түседі. Кейде ұлым маған қарап: «Әке, сен біреуді сағынасың ба?» дейді. Мен жымиып: «Иә, ұлым. Әр адам өмірінде бір жанды ұмыта алмайды» деймін. Ал іштей. Көп жылдардан кейін мені тастап кеткен адамның жағдайын білдім. Ол менің жүрегімнің бір бөлшегін алып кеткен екен.
Аружанмен соңғы кездесуіміз ерекше өтті. Ол көп сөйлемеді. Көзі шаршаңқы, жүзі қуарып кетіпті. Мен қобалжи бастадым. Бір нәрсе дұрыс емес екенін жүрегіммен сездім. Бәрі жақсы ма? Дедім оған қарап. Ол үнсіз басын изеді. Бірақ көзіндегі әлсіздік мені алдай алмады. Жоқ, бәрі жақсы емес деді ол ақырында. Мен саған өтірік айттым. Мен ішімнен шошып кеттім. Не айтпақ? Тағы не қалды? Ауруым қайта оралды. Бұл жолы ауырлау. Дәрігерлер бұл жолы сенімді ем болмайтынын айтты. Бір сәтке менің жан дүнием қатып қалды. Құдды уақыт тоқтағандай. Естіп отырғанымды түсінгім келмеді. Мойындағым келмеді. Сен қалжыңдап тұрсың ба? Жоқ, Аян, бұл жолы шынымен қиын. Содан кейін ғана саған хат жазуға бел будым. Өйткені мен сенсіз қоштасқым келмейді. Мен сені шын сүйіп өттім. Сол үшін ғана кеттім. Қайта келген себебім де сол. Ол көз жасына ерік берді. Мен тұрып барып оны құшақтадым. Осы сәтте бәрі маңызды емес болды, өткенде, бүгінде. Жүрегімдегі сезім 10 жыл өтсе де өшпегенін анық білдім. Сол күннен кейін менің өмірім өзгеріп кетті. Екі түрлі өмір сүру, бір адам үшін тым ауыр. Таңертең ұлымды мектепке апарамын, әйеліме күліп қараймын, кешке жұмыстан шаршап келемін. Бірақ түстен кейін Аружанға барып, ауруханадағы палатада отырдым. Ол қайтадан химиялық емге кірді. Шашы түсе бастады. Көзі шүңірейіп, денесі әлсіреп кетті. Бірақ ол бұрынғыдай мейірімді. Мені көргенде әрдайым жымиып қарсы алатын. Ешкімге өкпе айтпайтын. Сен менің ең үлкен бақытым болдың дейтін ол маған. Тіпті біз бірге болмасақ та, мен сені ұмытқан емеспін. Ал мен ішімнен жаным ауырып, өзімді кінәлі сезінетінмін. Үйге барып әйелімнің көзіне тік қарай алмай қалдым. Өйткені жүрегім екеуі ара бөлініп қалған еді. Бірақ әйелім Нәзира ақымақ емес. Ол бәрін сезді. Бір күні кешке мен кеш оралғанда ол ас үйде үнсіз шай ішіп отыр екен. Аян, деді ол, сен маған бәрін айтпауың мүмкін, бірақ мен әйелмін. Мен сенің көзқарасыңнан, жүріс-тұрысыңнан, ішкі күйіңнен бәрін сезіп отырмын. Сен басқа біреумен кездесіп жүрсің, иә. Мен үндемедім. Бірақ бұл үнсіздігім мойындау болды. Мен кешіре алмаймын, деді ол жай ғана. Бірақ түсінгім келеді. Сен маған шындықты айт. Мен отыра қалып, бәрін айтып бердім. Аружанмен болған өткенді, оның кету себебін, қайта оралуын, сырқатын. Бәрін. Нәзира үнсіз тыңдады. Көзінен жас ақты. Бірақ ол мейірімділікпен. Сен оны шынымен сүйгенсің, деді. Демек, бұл менің кінәм емес. Бұл тағдыр. Енді сен не істейсің? Сол түні мен ұйықтай алмадым. Бір жақта менің 10 жылдан бері бірге тұрып келе жатқан жанұям. Әйелім, ұлым, үйім, өмірім. Екінші жақта шынайы махаббат, қайғы мен өкініш, қоштасуға жақындап қалған адам. Келесі күні мен Аружанға бардым. Оның жағдайы қиындай түскен. Дәрігерлер көпке бармайтынын ескерткен. Ол маған қарап, менімен қоштасуға келдің бе? Деді жай ғана жымиып. Жоқ, дедім мен. Қоштасуға емес. Саған барымды беруге келдім. Нені? Уақыт, сенің өміріңде қалған уақытты мен саған арнаймын. Сен енді жалғыз емессің. Ол жылап жіберді. Сол күннен бастап мен күн сайын оның қасында болдым. Жұмысқа кешіріммен сұранып шығатын болдым. Нәзира үнсіз түсінді. Мен ұлымды да жиі атама апара бастадым. Аружанға менің отбасым туралы айттым. Ол қызғанбады. Керісінше, мен сенің бақытты болғаныңды қалаймын. Сен жақсы әкесің, жақсы жарсың. Мен сенің екінші өміріңде қонақпын. Бірақ сол қонақтықтың әр минутын бағалаймын, деді. Бір күні мен келгенде палата бос тұрды. Жүрегім су ете қалды. Медбикеден сұрасам. Аружан таңертең көз жұмды, деді. Мен ішімнен өртеніп кеттім. Жүрегім сол сәтте қақ айырылғандай болды. Ол маған хат қалдырыпты. Хатта былай жазылған. Аян, мен сені ешқашан кінәлаған емеспін.
Менің өмірім аз болса да, шын сүйіп өмір сүрдім. Сен келген күннен бастап менің күнім қайта шыққандай болды. Енді сен өз өміріңмен өмір сүр. Ұлыңды жақсы көр. Әйеліңе қамқор бол. Мен әрдайым сенің жүрегіңде боламын. Қош бол, менің алғашқы және соңғы махаббатым. Аружан. Сол күні мен ұзақ отырдым. Бәрі артта қалды. Бірақ оның хаты мені тастап кеткен жоқ. Мен ішімнен кештім. Бірақ ұмытқан жоқпын. Қазір мен баламмен серуендеп жүргенде күннің шуағына қарап Аружан еске түседі. Кейде ұлым маған қарап: «Әке, сен біреуді сағынасың ба?» дейді. Мен жымиып: «Иә, ұлым. Әр адам өмірінде бір жанды ұмыта алмайды деймін». Ал іштей. Көп жылдардан кейін мені тастап кеткен адамның жағдайын білдім. Ол менің жүрегімнің бір бөлшегін алып кеткен екен.